Сондай-ақ Ақмола облысының қоғамдық кеңесі жұмыс істеген бір жыл ішінде көптеген мәселелерді шешуге ат салысты. Тарифтерден баста медициналық қызмет көрсету, жер мәселесі, инфрақұрылым мүгедектерге арналған жол мен аула, алимент төлеуге дейін бар. Қоғамдық кеңестің қызметі туралы толығырақ тілші материалында. Қоғамдық кеңес биыл құрылды, бірақ осы кезеңнің өзінде аймақтағы өткір мәселелер шешімін тапты. Бүгінгі таңда қоғамдық кеңестің ықпалы бойынша Краснояр аудандық ауруханасына күрделі жөндеу жүргізуге қала және облыс бюджетінен 300 миллион теңге бөлінді. 2022 жылы Көкшетау жылы жылумен жабдықтау ұйымы қазандықтардың дайындығы және тарифтері бойынша үлкен қоғамдық тыңдау өтті. Екінші аудандық қазандықты күрделі жөндеуге 2,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Бірінші қыркүйекке дейін қаланың жылу жүйесі дайын болуы керек. Сондай-ақ әкімдікке тарифтерді көтермеу және субсидиялау туралы ұсыныстар жіберілді. Вы знаете, что общественные советы это один. Қоғамдық кеңестер азаматтық қоғамымыздың жарқын үлгілерінің бірі екенін білесіздер. Азаматтық қоғам халық пен атқарушы органдар арасындағы алтын көпірі. Қоғамдық кеңестерге барлық салаларда атқарушы, өкілді, орталық, сондай-ақ жергілікті квазимемлекеттік органдарда халықтың мүддесін білдіруге уәкілетті. Қоғамдық кеңес қабылдаған шешімдерді барлық мемлекеттік органдар қарауға міндетті. Қоғамдық кеңес консультативтік кеңеші және бақылаушы орган. Бақылау, тыңдау, сараптама нысанына бақылау жүргізуге құқығы бар жалғыз қоғамдық ұйым. Ең алдымен үкіметтік емес ұйым ретінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, тұрғын үй қатынастары, баға саясаты, тариф белгілеу, азық-түлік сияқты өткір әлеуметтік мәселелерді шешуге мән береді. Мы вот в текущем году провели. Биыл біз екі қоғамдық тыңдау, мемлекеттік орган басшыларының үш есебін, екі қоғамдық мониторинг өткіздік. Біз атқарған маңызды жұмыстың бірі Степногорск ауруханасы. Степногорск ауруханасының қызметкерлері кредиторлық берешекпен бізге жүгінді. Аурухана жабылуға жақын еді. Министрлікте де, әкімдікте де әр жерде көтерілді. Соңында олар бізге келді. Біз комиссия жинадық. Мәселе оң шешімін табуда. 2022 жылы Ақмола облысы қоғамдық кеңесінің қызметі қанағаттандырлық деп танылып, жыл бойына азаматтық қоғам мәселелерін шешуде облыс белсенділіктерінің көшбасшы болып қалды. Соңғы екі айда облыстың сыбайлас жемқорлыққа қарсы бақылау бойынша жұмыс күшейтілді. Лаура Дәулетбек, Вероника Цветкова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.